Армысыздар, алда көрөтүндөрүңүз. Kazak-Kırgız şekarasından öte olmay turgan jük kölüktörünün sanı 600'den asqan. 4000 bol jatkanma. Ötüşkün. Uzun sonar keptelistin naqtı sebebine şekaradağı jağday kaşan rettelet. Sırtı bütün, işe-işe. Naya, kaptağınızı kutu, pağaz ökümeni. Kızılordalık şenelükler toz-toz şıkkan tırgın üylerdiñ nege tek kaspetin ärlümen aynalısıp jür. Aula kaşan jöndelet. Soqır şekti emdeyimiz dep qarşaday qızdı quuqsız qaldıra jazdığandar nege jazasız jür? Türkistanlıq därigerlerdiñ salgırtığınan sal bolıp qala jazdadıq degen 12 jastağı Leylanın atanası qanday talap koyup otur? Ақтөбеде жасыл желекті суғарумен айналысатын 60-ға жуық жүргізушіге неге еңбек ақылары төленбеген? Енді анда барсақ, акимат виноват дейді. Мында барсақ, ЖКХ виноват дейді. Қайда барамыз сонда? Өз көліктерімен күндіз-түні үй көрмей жұмыс істегендерге жауапты мекеменің қарызы қанша? Қала басшылары бұл мәселені қалай шешпек? Енді осы жан өзгеде жаңалықтар толығырақ. Kazak-Kırgız şekarasında uzun sonar keptelis. 4 günden beri bergi betke öte almay turgan tek jük kölüklerinin sanı 600'den asqan. Tәуліктеп түнеп ас сусыз қалған жүргізушілер аштыққа ұрынған. Кептелісте қалған жұрт бұл қарбалас қолдан жасалған деп санайды. Әріптесім Нұрадин Рахай кедендегі бүгінгі жағдайды біліп келді. Дәл бүгін көрші елмен алыс-беріс, барыс-келіс азапқа айналған. 4 тәулік бойы там-тұмдап өткен көлік тізбегінің соңы қырғыз айылдарына дейін жеткен. Айтуларынша қазақ кеденіндегі кедергі кептеліс туындатқан. Вот. 4 күн болып жатқаны. Өтпейді. Холодильник. Он работает. Кептелісте тұрғандар арасында тоңазытқышы бар, жүк көліктері де бар. Мейлі бір-екі күнге ештеңе етпес, бірақ алдағы күндер ол істен шығатын болса, шығынын көмітіп береді. Бұны ешкім ойлап жатқан жоқ. Чонкапқа өткізу бекетінен бергі бетке өте алмай тұрғандардың арасында тек елімізге емес, Ресей мен Белоруссияға бет алған көліктер де бар. Арысы Еуропаға жетуі тиіс көліктері кең болон ақтілек пункттерінде де қаңтарылып қалған. Алайда Қазақстан ұлттық қауіпсіздік комитетінің шекара қызметі жағдайды былай түсіндірді. Өткізу пункттері, оның ішінде Қазақ-Қырғыз шекара учаскесі штаттық режимде жұмыс істеп тұр. Тексеру уақытының регламенттік нормативтері қатаң сақталуда. Автокөлік құралдарын өткізу деңгейі қазіргі маусымға тән күнделікті көрсеткіш аясында. Мемлекеттік кірістер комитеті де бұл маусымдық жағдай дейді. Әрі кептелісті болдырмау үшін кедендегі көліктерді тездетіп өткізуге күш салатындарын жеткізді. Қазір ассусыз қалған жүргізушілерге арнайы шатыр тігіліп, нәр татуға жағдай жасалуда. Ақшасы жоқ, тамағаштар жоқ. Біз кемудің айлық мөлшерінің Қырғызстан әмелеріз, жардам беріп, кішіне болса да тамағаштарды беріп, әбестешіп отырмыз. Бұл кептелістің экономикалық, әлеуметтік салдары қандай болары әзірге белгісіз. Себебі Қазақстанға өтуі тиіс көлік ағыны көбеймесе азаяр түрі жоқ. Нұрадин Рахай, Дәулетбай Нұрмахан, Информбюро, Жамбыл облысы. Бұған дейін жекеменшіктің қолына өткен Павлодар облысы әкімінің резиденциясы сот арқылы мемлекетке қайтарылатын болды. Алайда ол жерді демалыс аймағына айналдырған кәсіпкер бұл шешіммен келіспейді. Айтуынша туризмді дамытуға қыруар қаржы жұмсаған. Әкімдік өкілдері болса, аумаққа әлеуметтік нысан салынатынын айтады. Ал еліміздің өзге өңірлерінде балалардың игілігіне берілген президент резиденциясындағы жағдай қалай? Нысаналық бағыты өзгерген ғимараттарда қандай жұмыстар атқарылып жатыр? Павлодар облысындағы сатылып кеткен резиденция мемлекет меншігіне қайтарылады. Өйткені нысан жеке меншіктің қолына заңсыз өтіп кеткен. Бірнеше айға созылған сот осындай үкім шығарды. Бірақ ол жерді 3 жыл бұрын курорттық аймаққа айналдырған кәсіпкер соттың шешімімен келіспей отыр. Айтуынша демалыс аймағына қыруар қаржы салған. Дом отдыха видоизменен до неузнаваемости. Біз мұндай шешімді күткен жоқпыз. Жоғары сотқа дейін шағымданамын. Бастапқыда бізге 2 нысан ғана берілді. Ол жерде ештеңе болған жоқ. Қазір бұл аумаққа 16 нысан салдым. Бұнша виллалар, қонақ үй бар. Қазіргі құны 1,1 миллиардтан асады. Бұзған күннің өзінде салған ақшамызды кім қайтарып береді? Ақтауда да президенттің резиденциясы орналасқан 226 гектарға жуық жер учаскесі заңсыз сатылған болып шықты. Самал шағын ауданында орналасқан аумақ вилла салу үшін берілген екен. Сондықтан сот шешімімен құны 1 миллиард теңгеге бағаланған жер телімі мемлекет меншігіне қайтарылды. 2002-2003-2004 жылдар берілген.
Bu bastapkıda Маңғыстау мұнайгаз акционерлік қоғамына берілген. Сол жылдары кейіннен Oil Real Estate жауапкершілігі шектеулі серіктестігіне сатылған жеке меншікке. Сол бастапқы әкімдікпен Ақтау қаласы әкімдігімен берілген жер учаскесі заңсыз берілген анықталды. Жер комиссиясы отырыс болмаған. Жерге онсы жобасы әзірленбеген. Бұл заңбұзушылық болып есептеледі. Ал Таразда президент резиденциясы енді оқушылардың оқу сауықтыру орталығына айналды. 60 жыл бойы ел басқарған азаматтарға қызмет еткен резиденцияны күтіп ұстауға жылына 50 миллион теңгеге жуық қаржы кететін. Енді миссиясы өзгерген мекеме жаңадан жабдықталды. Бюджеттің есебінен 610 миллион теңге көлемінде қаржы бөлінген. Бір мезетте оқу орнына 50 баланы қамтуға ыңғайластырылған. Соның ішінде 10%-ға жуығы инклюзивті санаттағы оқушылар. Ал Алматыдағы қызметтік резиденция орнына қала тұрғындары үшін саябақ салынады, бірақ құрылыс жұмыстарының нақты қашан басталатыны белгісіз. Ал Қостанай қаласындағы ғимарат 60 орынға арналған оңалту орталығы болып жабдықталады. Бүгінде 30 миллион теңгеге жобалық сметалық құжаттамасы әзірленіп жатыр. Құрылыс жұмыстары келер жылы басталмақ. Айгүл Рахмажанова, Нұрлан Алжабаев, Информбюро. Қызылордада мердігерлер ескі үйлердің көше жақ қабырғасын сәндеп, аулаға қараған түсін сол күйі қалдырып кеткен. Яғни әбден тозығы жетіп опырылып қалған сылақтар мен құлаған кірпіштерді тек сол баспананың тұрғындары ғана көре алады. Ал көшеден өткендерге көрікті панельмен көмкерілген көркем баспана көрінеді. Тұрғындар бұл шенеуніктердің әдеттегі көз бояушылығы деп отыр. Осы жазда Қызылорда қаласының орталығындағы өте ескі көп қабатты үйлер түрлі түсті панельдермен қапталды. Қызылды, жасылды, оюлы қаптамалар қалаға көрік беріп тұрғандай. Бірақ бұл тек көп қабатты үйлерге көше жақ беттен қарағандағы көрініс. Ал аула жақ беттегі қабырға мынадай әбден ескірген, тозған, тіпті сыртқы сылақтары да опырылып түсіп жатыр. Мұндай шала іске шенеуніктер нұсқау берген, сондықтан есіктен шығып көшеге жеткенше сұрықсыз кейіптегі баспананы көруге мәжбүр көпшіліктің өкпесі қара қазандай. Одан гөрі сасық исті жертөле мен шаңы бұрқыраған ауламызды жөндеп бергенін дұрыс етті дейді. Наян қаптаған жоқ па, пағаз үкімі не? Ең маңыздысы оның сыртқа әдемілігі емес, ең главный сапалы маңызды болады. Ана біздің тұрған көшелердің беттерінде ше, бер жақтан әдемілеген артын барып көрсеңдер ше, осын шошып кетесіңдер. Оны бастардың өздері дұрыс деп шешкен шығар, солай бер жағын істейміз, ар жағын көрінбейді ғой деген шығар. Расымен қала басшылары солай шешіпті. Олар көп қабатты үйлердің сырт көзге ғана көрікті болғанын дұрыс деп санайды. Айтуларынша бұл жұмыстар демеушілердің көмегі арқылы жүзеге асырылып жатыр. Қаншама қонақ келеді, келіп кеткеннен кейін осы орталық көшелердің қасбеттерін жасау қажет деп есептейміз. Енді ол тұрғындар тарапынан дұрыс, мен жаңа үйдің сыртын істемей, крышасын істесін дейді, ішкі бетін істесін дейді, подвалын істесін дейді. Оның барлығы ол өз тұрғындардың өз есебінен жасалатын жұмыстар ғой. Айта кетейік, ескірген 28 көп қабатты үйдің сыртын қаптауға жеке кәсіпкерлер 1 миллиард теңгеден аса қаражат жұмсаған. Абай Нұржанұлы, Информбюро, Қызылорда облысы. Елімізде азаматтар шілде айында банктер мен айырбастау пункттерінен салмағы 111 келі болатын 3000-ға жуық тазартылған алтын құйма сатып алған. Ал соңғы 6 жыл ішінде қазақстандықтар салмағы 4-6 тонна болатын 135 мыңнан аса алтын құйма алған. Өткен айда құнды құймаларды әсіресе Алматы қаласының тұрғындары көп алған екен. Мәселен, мұнда 1275 дана сатылған. Шымкентте 756 данасы, Астанада 151 данасы сатылған. Айта кетейік, ұлттық банктің тазартылған алтын құймаларды сату және сатып алу бағдарламасы 2017 жылы іске қосылған. Бағдарлама арқылы 5, 10, 20, 50 және 100 граммдық бағалы металл сатылады. Елімізде әсіресе 10 граммдық алтын құймалар жоғары сұранысқа ие. Биыл ел президенті Қасым Жомарт Тоқаевтың тапсырмасына сәйкес еліміздегі ең төменгі жалақы деңгейі 60 мыңнан 70 мың теңгеге дейін көтеріліп отыр. Бұл айлық жалақысы тым төмен миллиондаған қазақстандықтың әлеуметтік жағдайын жақсартуға сеп болды. Әрі жаңа әдістеме аясында төменгі жалақы мөлшері кезең-кезеңмен ұлғайтылмақ. Небәрі 4-5 жыл бұрын, яғни 2019 жылы төменгі жалақы 28 284 теңге.
2020 жылы бұл сома 42500 теңге, сосын 60 мыңға жеткізіліп отыр. Демек, жыл сайын қазақстандықтардың да табысы артып келеді. Қазір ең төменгі жалақы көлемі 70 мың теңгені құрайды. Яғни биыл 1 қаңтардан бастап барлық жұмыс берушілер еңбекақысы бекітілген межеден кем қызметкерлерінің айлығын көтерді. Соның арқасында әртүрлі саладағы 1 миллион 800 мыңға жуық жалдамалы жұмысшының кірісі өсіп отыр. Әр елдің әл-ауқатын арттыруға бағытталған үдеріс жалғаса береді дейді жауапты ведомство өкілдері. Өйткені динамикалық тәсілдемеге негізделген ең төменгі жалақыны айқындау әдістемесі өзгертіліп отыр. Енді еңбек кодексіне де қажетті түзетулер енгізілмек. Атырау облысына қарасты Кенбай ауылының халқы жалғыз мектептің жабылуына қарсы. Себебі тура жаңа оқу жылының қарсаңында жауаптылар ауылдағы бір баланы оқыту бюджетке қып-қызыл шығын деген. Сөйтіп білім ошағын жабу туралы шешім қабылдапты. Енді соның кесірінен ұстаздар жұмыссыз, ал болашақта мектепке баратын ұл-қыздарымыз білімсіз қалады дейді көпшілік. Есесіне 20 түтін қалған елді мекенге көгілдір отын тартылмақ. Әріптесім Жұлдыз Тілеухан мән-жайды біліп келген еді. Бұл Кенбай ауылындағы жалғыз білім беретін мекеме. Қазір мында бір ғана оқушы білім алады. Жергілікті тұрғындар білім беру мекемесінің жабылуына қарсылық білдіріп отыр. Қабырғасы 34 жыл бұрын қаланған бұл мектепте балалар үшін барлық жағдай жасалған. Оқу ордасы 50-ден аса оқушыны қабылдауға қауқарлы. Алайда мектептің тура жаңа оқу жылының алдында жабылатыны кенбайлықтардың төбесінен жай түсіргендей. Мектептің жоғалып кетсе, біздің ауыл жоғалып кетеді. Бұл жерде бізге ауыл керек. Себебі десеңіз, бұл ауылдан балдары барлар көшіп кетсе, ауылымызда адам саны азайып қалады. Бала жоқ дейді, бер жағында өсіп жатқан 10-ның ішінде бала бар. Бұл жерде 40 адам сол мектептен нан жеп отыр. Бірінші мектеп жабылмасын дейміз. Шағын топ болсын, нөлевой болсын. Сосын газдың мәселесі, бөлінген ақшасы бюджет мадараға кеткен болып есептелмейді. Ал оған қандай жағдай жасайды? Білім басқармасындағылар жалғыз оқушыны оқыту бюджетке шығын екенін айтады. Сол себепті мәселені бейімдеу арқылы шешеміз дейді. Яғни білім алушыларды ауылға жақын мектепке ауыстырмақшы. Қаржылық бағытынан алып қарағанда бір балаға жаңағыдай бірнеше персоналды ұстап, бір мектепті толықтай ұстап тұру кішкене ол қиындық туғызып отыр, яғни қаржылық жағынан келгенде. Сондықтан оптимизация деген бар ғой, жаңа бейімдеу деген. Сол бейімдеу мақсатында бұлар мектептерге оқушыларды жаңаға ауыстырып қосуды ойластырып отыр. Бөлім басшысымен тағы да сөйлесеміз. Жалпы халықтың ұсыныс пікірлерін ескеруге тырысу жөнінде, әрі қарай мәселені дұрыс оңды бағытта шешу жөнінде талап қойғалы отырмыз. Дей тұрғанмен кенбайлықтар жалғыз мектепті сақтап, ауылдарын көркейту үшін соңына дейін күресетіндерін жеткізді. Жұлдыз Тілеухан, Фархат Тәжібаев, Информ Бюро, Атырау облысынан. Ақтөбеде жасыл желекті суарып, көктем күзде қала көшелерін жаңбыр суынан тазартумен айналысатын серіктестіктің 60-қа жуық жүргізушісі әкімдіктің алдына жиналды. Олар бір айдан бері еңбегі қалмадық, соның кесірінен балаларымызды мектепке дайындай алмай отырмыз деп шағымданды. Айтуларынша серіктестіктің жұмысшылар алдындағы қарызы 40-50 миллион теңге шамасында. Мекеме басшылығы неге еңбекақы төлемей отыр? Мәселені өңірдегі тілшіміз тарқатады. Қаладағы Нұрлы Таң серіктестігінің жүргізушілері мәселемізді айтып, бармаған жеріміз қалмады дейді. Бір айдан бері жалақы алмадық деген азаматтар қарызға белшеден батқандарын айтады. Ең сорақысы ұл-қыздарымыздың мектепке керек жарағын ала алмай отырмыз деп ашулы. Әбден сабыры таусылған су таситын көліктің бір топ жүргізушісі әкімдіктегілерден бұл мәселені шешіп беруді талап етті. Айтуларынша мекеме басшылығы бұған кінәлі қалалық тұрғын үй коммуналдық шаруашылық бөлімі десе, ондағылар қалалық әкімдікке сілтеді дейді. Сол қашан береді? Кім береді соны? Енді анда барсақ, акимат виноват дейді. Мұнда барсақ, ЖКХ виноват дейді. Енді бізде футбол өтеді. Қайда енді? Қайда барамыз сонда? 50-100 машина, мысалға, кешкісін түнімен суарамыз. Жаңбыр жауса, суын суарамыз. Алдағы бірінші қыркүйек уже жақындады. Енді балашаға киім алу керек. Оны ойламайды ешкім. Каждый бәрінің әрурінің балашағасы бар, мектепке барады. Бәріне ақша керек. Осы мәселе ақшаға қарап отыр осы жігіттердің бәрі.
Менин өзүм 4 балам бар. 4-үү де мектепке барат. Жүргүзүүчүлөр жеке көлүктөр менен кешки саат 7-ден таңгы саат 7-ге дейин қаладағы көгалдарды суарат. Еңбек ақы сағатқа байланысты 700 мыңнан бастап 1,5 миллион теңге аралығында төленет. Бірақ жалақының жартысы көлік құралы мен жанармайға жұмсалады дейді жұмысшылар. Яғни газ бен жанармайды өздері сатып алады. Бұған кем дегенде 300 мың теңге жұмсайды екен. Бұдан бөлек су соратын құрылғылар мен мотопомпа, моторды да сатып алу осы еңбек ақының ішіне кіреді. Жүргізушілердің жанайқайын тыңдаған қала әкімінің орынбасары мәселені жуық арада шешеміз деді. Жоба мен сумысы 30-40 миллион теңгенің төңірегінде болып тұр. Қазір біз сағат 6-та мердігер мекемесінің басшысы қазір жолда сапардан келе жатқан болатын. Сондықтан сағат 6-лардың шамасында ЖКХ-ның басында кездесіп, бүкіл мәселесін нақтылап шешіп беруге жұмсайтын боламыз. Жиналғандар егер еңбек ақыларын ала алмаса, балаларын мектепке жібере алмайтындарын айтты. Себебі киім мен оқу құралдарын алуға көк тиынымыз да жоқ деп отыр. Махаббат Нұржанқызы, Кәмшат Қопаева, Жомарт Құдайберген, Информ бюро, Ақтөбе облысы. Жалғастырамыз. Түркістан облысындағы Сырдария өзеніне суға батқан 11 адамның барлығының сүйегі табылды. Сүңгуірлер бүгін 2 тәуліктен бері іздеп жатқан 10 және 12 жастағы ұл мен қыздың мәйітін алып шықты. Еске салай, қайғылы оқиға 21 тамыз күні Отырар ауданындағы Көксарай елді мекенінен 3 шақырымдай жерде болған. Бір әулеттен 20 шақты адам өзен жағасына демалуға барып, оның 11-і суға кеткен еді. Марқұмдар кеше жер қойнына тапсырылды. Құтқарушылар олардың бірінің мүрдесін өзеннен 5 метр тереңдіктен тапса, енді бірін ағашқа ілініп тұрған жерінен алып шықтық дейді. Ал үшіншісінің денесі су бетіне шыққанын айтқан еді. Әзірге бір әулеттің адамдарының қалай ажал құшқаны белгісіз. Бұған дейін төтен шығдай қызметкерлер мен ауыл тұрғындары ағайындылар бір-бірін құтқарамын деп суға секірген деген еді. Ал төтен шығдайлар министрі қайғылы оқиға болған аумақта терең шұңқыр болуы да мүмкін деп болжаған. Электронды цифрлы қолтаңбаңызды белгісіз жандарға бермеңіз. Өйткені қазір ЭЦК кілтті қолына түрген алаяқтар банктер мен микроқаржылық ұйымдарға сіздің атыңыздан кредит алуға өтінім жібереді. Артынша несе төленбеген соң коллекторлар электронды қолтаңба иесінің шоттарын бұғаттайды. Ал мұндай жағдайда алаяқты табу мүмкін емес дейді мамандар. Сондай-ақ олар ЭЦК арқылы тұрғын үйге тұрған кезегіңізді бағалап, түрлі мәлімелер жасауы мүмкін. Одан бөлек сіздің электронды қолтаңбаңыз бен атыңыздағы көлікті немесе жылжымайтын мүлікті басқа адамға рәсімдеп жіберу қаупі бар. Айта кету керек, ақша көздегендер полицейлердің атын жамылып қоңырау шалады. Ал егер ЭЦК кілтін беруден бас тартсаңыз, қысым көрсетіп, қорқыта бастайды. Қазақстандықтар енді жол белгілерін ұрлауға көшкен. Бірі одан күрек жасса, енді бірі жол белгісін қазанға қақпақ қылған. Тіпті жарық шағылыстырғыш белгілерді велосипедтердің дөңгелегіне тағып қойғандар да бар екен. Ең сорақсы, жарық бағыттайтын екі бірдей үлкен трансформатор қолды болған екен. Қазавтожол өкілдерінің айтуынша, белгілерді ұрлау дерегі былтырғы жылдармен салыстырғанда азайған. Мәселен, 2021 жылы компания жол белгілерінің қолды болуынан 60 миллион теңге шығынға батқан. Дегенмен биылда жалпы құны 20 миллион теңгені құрайтын жол белгілері ұрланыпты. Жол бойынан көбінесе жол белгілері үй жануарларының жолға шығып кетуінен қорғайтын торлы қоршаулар, катафоттар мен стробоскоптар ұрланады. Биыл белгісіз адамдар жарық бағыттайтын екі үлкен трансформаторды ұрлаған жайттарда тіркелді. Ұрланған жол инфрақұрылымы элементтері көбінесе тұрмыстық мақсаттарда қолданылады. Шығыс Қазақстан облысындағы Серебрянск қаласының ауруханасы заманауи құрал жабдықтармен толықты. Емдеу мекемесіне 90 миллион теңгенің құрал жабдықтарын Кассин компаниясы сатып алған. Тау-кен металлургия кәсіпорны моноқалаларды дамытуға белсенді түрде атсалысып келеді. Ал бұған дейін тұрғындар Серебрянск пен жаңа Бұқтырма ауылының тұрғындары ұзақ жылдан бері медициналық тексеруден өту үшін Өскеменге баратын. Серебрянск қалалық ауруханасы қазір заманауи қондырғылармен жабдықталған. Бұған дейін кешенді зерттеулер жүргізу үшін дәрігерлер науқастарды облыс орталығына жіберетін. Енді қала және жақын маңдағы елді мекен тұрғындарына сапалы медициналық қызмет тұрғылықты жерде көрсетілмек. Біз енді кастингке үлкен рахмет айтамыз. Бізде көп нәрселер жоқ болған. УЗИ аппарат, холтер, смарт, кювез. Жас сәбилерге болған жоқ болатын, КТГ аппарат болған жоқ, стерилизаторымыз ескі болған, дискамерамыз жиі-жиі сына беретін. Енді 12 аппарат алдық жалпы осы жылы.
Қазір ауруханада ультрадыбыстық зерттеу маманы мен санолог жұмыс істейді. Медициналық мекеме 43 орынға арналған. Мұнда хирургиялық, терапевтік, перзентхана және гинекологиялық бөлімшелер бар. Сондай-ақ күніне 200-ден астам науқасты қабылдайтын емханасы жұмыс істейді. Кастинг медициналық ұйымға үнемі қол ұшын беріп, қолдау білдіреді. Мәселен, былтыр компания жұқпалы аурулар бөлімінің шатырын жаңартып, пластик терезелер орнатуға және ағымдағы жөндеу жұмыстарын жүргізуге көмектескен. Основная задача. Серебрянск қаласындағы негізгі міндет қолдау көрсету, әсіресе медицина саласына. Бұл Шығыс Қазақстандағы шағын қалалардың бірі екенін білесіздер. Жергілікті тұрғындар сапалы медициналық қызметке, әсіресе диагностикалық қызметтердің қол жетімсіздігіне қатысты шағымдарын көптен бері айтып жүрді. Сондықтан біз биыл жергілікті ауруханаға қажетті заманауи қондырғылар сыйладық. Кастинг моноқалалардың әлеуметтік дамуына ерекше көңіл бөледі. Жас дәрігерлерді тарту үшін компания оларға да көтерме ақы төлейді. Компания келер жылы да Серебрянск ауруханасының ұжымы талантты дәрігерлермен толығады деп үміттенеді. Айгүл Мырзағалиқызы, Анастасия Новикова, Алия Теңізбаева, Информ бюро, Шығыс Қазақстан облысы. Түркістан қаласының 12 жастағы тұрғыны Лейла Хамитованың анасы дәрігерлерді жауапқа тартуды талап етеді. Айтуынша, ауруханаға соқыр шек болып түскен қызына ақ халаттылар дұрыс ота жасамаған. Соның кесірінен қызым қуықсыз қала жаздады деп зар жылап отыр. Бірақ соған қарамастан, сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес агенттігі жауаптыларға тек сөгіс берумен шектелді дейді. Оның үстіне 2 айдан бері 7-ші сыныпқа көшкен қызын ауруханаға тасумен жүрген ана жасөспірім ауруына ауру қосқанын айтады. Қазір Лейлаға 4-ші рет ота жасалғалы жатыр екен. Түркістандық Динура Абдусаметовадан маусым айынан бері маза кеткен 12 жастағы қызы Лейла Хамитова жазбасында соқыршекпен Түркістан қаласының балалар ауруханасына түсіпті. Бірақ аурудан айығып шығудың орнына керісінше қызуы қайта-қайта көтеріліп, бір отадан соң тағы бір ота жасатқан. Алайда онысы да сәтті шықпай, шетелге апарып 3-ші рет операцияға түсті дейді анасы. Со клепте қысқан кезде жақсы қысылмай қалуы да мүмкін дейді. Олар сондай деп айтты. Қысылмай қалып шетінен де жаңа ірің ағама, қал ағама солар ағып сөйтіп іріңдеп кетуі мүмкін ішектері дейді. Бірінші операциядан қате кеткеннен осындай болып отыр. Өзбекстан айтты врачтар қызыңыздың деп қуықтарына бәріне ірің басып кеткен деді. Егер тағы бір күн жүре бергеніңізде деп қуығы да жарамай қалатын деді. Содан бері қаршадай қыз үлкен дәретке бара алмайды. Үшінші отадан соң ішегінен айырылған оқушы арнайы құралмен жүруге мәжбүр. Дәрігерлердің салғырттығынан баламның денсаулығы нашарлады деген анасы шағымын айтып, сыбайлас жемқорлықпен күрес агенттігіне арызданыпты. Алайда ондағылар сөгіс жариялаудан әрі аспаған. Ал Лейла ота жасаған дәрігер қазір сол баяғы қызметінде, ол бәріне баласына бей-жай қараған ананың өзі кінәлі дейді. Енді бұл жерде сөгіс берілген сөгіс бізде күндізгі стационарда көбірек ұстап қалды. Температура болған кезде сол дер кезінде ертерек тексеріс жүргізілмеді деп. Мен қарсы күтпеген секілді өз бетінше апарған. Егер шын мәнінде қыздың іші ауыратындай, ондай асқынулар болатындай болса, біз өз деңгейімізде облыстық деңгейге жіберетін едік. Егер біздің шамамыз келмейтіндей, білмеймін оны. Түркістандық дәрігерлерден көңілі қалған келіншек қызын енді шетелдік мамандарға көрсетпек. Сөзінше дәрігердің салғырттығынан кейін қызын емдеуге тағы 1 миллион теңгеге жуық ақша кеткен. Енді қызының беті бері қараған соң Түркістандағы балалар ауруханасының меңгерушісін сотқа беруге бел буып отыр. Ал Лейла биыл 1 қыркүйекте сабақ емес ота жасатуға барады. Назерке Күбасова, Информ бюро. 6-шы қыркүйек күні Қазақстандағы ең ауқымды спорттық шара Ұлы Дала Жорығы республикалық марафоны басталады. Ал жарыстың салтанатты ашылуы 5-шы қыркүйек күні Қазанат ипподромында өтпек. Марафонға еліміздің түкпір-түкпірінен жиналған 20 команда 100 шабандоз қатысқалы жатыр. Ұлы Дала Жорығы осымен 2-ші мәрте ұйымдастырылғалы отыр. Ал айтулы аламан Ақмола облысының Қаражар ауылында басталып, киелі Түркістан өңірінде аяқталады деп жоспарланған. Бәйге 14 күнге созылады. Осы аралықта дода қатысушылары еліміздің 5 өңірі, яғни Ақмола, Қарағанды, Ұлытау, Қызылорда және Түркістан облыстары арқылы 1300 шақырым қашықтықта жүріп өтуі тиіс. Сөйтіп шабандоздар 12 аудан мен 52 елді мекенді араламақ. Әрі бұл игі жоба бірегей ұлттық бренд құрып, Қазақтың қазанат жылқысы тұқымын танымал етуге жол ашпақ. Информ бюро ұжымының бүгінгі дайындаған жаңалықтары осымен тәмам. Эфирде келесі сөйлескенше аман сау болыңыздар.